Зейнетақы алатындар үшін жақсы жаңалық. Бұл видеоролигімізге бір емес мыңдаған лайк бассаңыздар дейді қымбат көрермен. Зейнетақы мен жәрдемақы өсе ме? Сәлеметсіздер ме қымбат көрермен, біздің арнамызға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтар ең біріншілерден болып біліңіз кезде арнамызға жазылып лайк басуды ұмытпаңыз. 2024 жылы зейнетақы мен жәрдемақы өседі. 2024 жылдан бастап елімізде зейнетақы мен жәрдемақылар қанша теңгеге өсетіні белгілі болды. Өздеріңізге мәлім, 2024 жылы 1 қаңтардан бастап айлық есептік көрсеткіш 3692 теңге болады. Сәйкесінше әлеуметтік төлемдер көлемі де артады. Қазақстанда қандай жәрдемақы бар? Бүгінгі таңда бала туып, бала бағып отырған аналарға отбасының табысына қарамастан 5 түрлі жәрдемақы беріледі. Олар мыналар: жұмыс істейтін аналарға, егер ол міндетті әлеуметтік сақтандыру қорының жұмысшысы болса, жүктілікке және босануға байланысты әлеуметтік төлем төленеді. Бала тууға байланысты бір реттік мемлекеттік жәрдемақы беріледі. 1-3 баланың тууына бір реттік төлем 38,140,296 теңге. 4 және одан да көп балаға 63,238,596 теңге. Бала 1,5 жасқа толғанға дейін оның күтіміне ай сайын жәрдемақы да беріледі. Жұмыс істемейтін әйелдерге республикалық бюджеттен жәрдемақы беріледі. Жұмыс істейтін әйелдерге, егер олар міндетті әлеуметтік сақтандыру жұмысшысының қатысушысы болса, онда бала күтіміне берілетін әлеуметтік төлем соңғы 2 жылдағы орташа айлық табысының 40% көлемінде төленеді. Баласы 1,5 жасқа толғанға дейін анасы оның күтіміне байланысты кірісінен айырылған жағдайда әлеуметтік төлем алушылардың пайдасына қосымша белгіленген міндетті зейнетақы жарналары бюджеттік қаражаттың есебінен субсидияланады. Мүгедектігі бар баланы тәрбиелеп отырғаны үшін жәрдемақы да өседі. Сонымен қатар кәмелетке толмаған 4 және одан да көп баласы бар аналарға жәрдемақы бала санына сәйкес асып барады. 6 және де одан көп баланы дүниеге әкелген аналар алтын алқа және күміс алқа белгісімен марапатталады. Зейнетақы қанша теңге болады? Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметінше, әлеуметтік-экономикалық даму болжамына сәйкес 2024 жылға арналған инфляция деңгейі 6-8% дәлізінде көзделетінін ескере отырып, 2024-2026 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заң жобасына зейнетақы төлемдерінің қаражат бөлінді. 2024 жылғы 1 қаңтардан бастап жасы мен еңбек өтілі олардың мөлшерін 9%-ға ұлғайту ескеріп отырып қамтамасыз етіледі. Видеомыз кеңінен таралып, ақша зейнетақы алатындар көру үшін видеомызға лайк басып, оларға тезірек таратып қоюды ұмытпаңыз. Зейнетақы және де өсуін қаласаңыздар, видеомыз астына өз лайктарыңызды қалдыра кетіңіздер. Қане көрейік, қанша зейнеткер бұны қалайды екен.